Өткен жексенбі күндері Петропавлда шаңғы жарысынан облыстық чемпионат ұйымдастырылды. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған сайысқа өңіріміздің 10 аудан мен қаламыздан 120-дан аса жасөспірім қатысты. Әріптесім Байболат Құлтанов сабақтасын. Данил Глуховский шаңғы теуімен 3 жылға жуық айналысады. Ол осы уақыт аралығында түрлі деңгейдегі сайыстарға қатысып, жеңімпаз атанып үлгеріпті. Жасөспірімнің айтуынша, жарыс жолына шықпас бұрын денені қыздыратын жаттығулар жасау қажет. Бұл спортшының қарсыластарынан басым түсу мүмкіндігін арттырады. Сегодня хорошая погода. Бүгін шаңғы тебу үшін өте қолайлы ауа райы. Жел қатты емес. Сол себепті спортшыларға жарыс жолында аса қиынға соқпайды. Қазір өзім білетін жаттығуларды жасаудамын. Чемпионатта бар мүмкіндігімді салып топ жауруға тырысамын. Облыстық жарыс ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған. Онда өңіріміздің 10 ауданы мен қаламыздан 120-дан аса жасөспірім бақ сынауда. Сайыстың басты мақсаты үздік спортшыларды іріктеп, республикалық додаларға қатыстыру дейді ұйымдастырушылар. Жарысқа шаңғы теудің бізде 1998-ден 2000 жылдар одандай жас балалар қатысып жатыр. Осы шаңғы тебу спортына бүгін үлкен-үлкен жағдайлар жасалып жатыр. Өздеріңіз көріп тұрсыңдар. Осындай біздің шаңғы тебу орнымыз бар, Барке деген. Енді осы шаңғы тебуден аудандардан келіп жатыр, бүгін спорт мектептерден. Осы шаңғы тебуден біздің жарысқа Қазақстан Республика чемпионатына іріктеу кезеңі өтеді. Осында мықты-мықты балаларды таңдап алады. Жарыс жолына алғаш болып 98-ші жылы туылған ұлдар шықты. Олар сайыстың ережесі бойынша классикалық әдіс арқылы 3 шақырымда бақ сынады. Бір-бірінің артынан кезектесе 30 секундтық уақыт аралығында шаңғымен сырғанаған спортшылар мәре сызығына жеткенше тартысты өнер көрсетті. Бұдан кейін кезек қыздарға келді. Бұрындылар 2000 метрді артта қалдырды. Чемпионат соңында жеңімпаздар анықталып, мақтау қағаздары және медальдармен марапатталды. Байболат Құлтанов, Арман Жаманкөзов, муниципалдық телеарна.